Сол себептен Алла Субхана ва Таала осы біздерді осы дүниеге келтірді жақсы амал істеу үшін. Лиаблюакум айюкум ахсану амала, сіздерді сынау үшін қайсыңыз жақсы амал істейсіздер деп. Бұл жақсы амалдың басы осы бес уақыт намаз. Ең таңертең тұрғанда біз айтып өтіп кеттік, бамдат намазын оқимыз. Бірінші азан айтып ат қойылды, одан біз әрбір амалды перзенттерімізге үйретіп барамыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям балаң 7 жасқа келсе намаз оқуға бұйыр деді. Егер 10 жасында намазға көңіл бөлмейтін болса, оны шыбықпен ұрып болсын намаз оқыт деді. Шыбықпен ұр деген кезде оны бір жерін ауыртатын емес, жаңағы намазға шақыратын дәрежеде. 10 жасар бала. Олардың төсегін бөлек жатқыз деді. Олардың төсегін бөлек жатқыз деді. Қазіргі күндегі Лүт қауымының көбейіп кетіп жатқанының нәтижесі төсекті бірге салып қойғаннан болады ғой. Сол себептен бұл баланың несіне, тәрбиесіне өте көңіл бөлуіміз керек. Әсіресе қыздардың, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям бұл дін келген кезінде қыздардың бүкіл құқықтардан махрұм еді. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям бұл ислам діні ол кісіге келген кезінде, Алла субханаху тағала ең соңғы рисала келген кезде қыздардың, әйелдердің дәрежесін ең жоғары дәрежеге көтерді. Ең бірінші қыздар мәселесіміз, қыздарды пайғамбарымыз сосын кім үш қызды иманды ибалып тәрбиесе жәннат уажип деді. Жәннаттың қалаған есігінен кіреді деді. Ана кейбір адамдар мен әйелім тек қана қыз тұт деп ренжіп жатады. Перзентсіз жүрген адамдар бар ағайындар. Сол үшін бұл Алланың тағдыры, әлбетте әрбір адамға Алла тағала ол қыз перзент берсін. Бірақ кейде бір адамға қыз берсең, құлағымызға ол тағдырына ешқашан алмасын. Алладан жақсылық сұрасын. Бір күні Саудияда бір үлкен бай, Саудия мемлекетін білесіздер, үлкен бай мемлекет. Саудияда бір үлкен бай, заводтары бар, фабрикалары бар үлкен бай. Бір күні үш баласы болады, үш қызы бар. Үш баласы келеді де айтады, сен дейді мына дейді байлықтарыңды дейді тірі күніңде бөліп бермесең дейді, ертең бұл байлықтарың дейді күйеулеріңе де тиеді дейді. Күйеулерің қолына кетіп қалады дейді. Өйткені исламда байлықтың үштен екісі ұл балаға тиеді, үштен бірі қыз балаға тиеді. Қараңыз, үштен екісі. Енді мәселен бұл исламда әділсіздік пе десе, әділсіздік емес. Сіздің мәселен қызыңыз үштен бірін алып кетсе, ар жақта оның сол күйеу бала өзінің әкесінен үштен екісін алады, сонымен үште үш болады. Қараңыз, сонда сенің дейді ертең дейді балдарың дейді күйеу балдарың қолына кетіп қалады, байлықтарың үштен бір дейді. Соған бізге дейді тірлік күнінде бөліп бер дейді. Сол кейін бұл балдарым айтқан дұрыс екен ғой деп тірлік күнде үш баласына бөліп береді байлығын. Сол кейін бір күні қатты ауырып қалады ана кісі, өте қатты жаман ауырмен ауырып қалады. Сол кейін үлкен баласына келсе, мен бере алмаймын, байлықтан бере алмаймын, келініңіз деп келініне қалады. Келініңіз жей болып қалды, байлықтан бере алмаймын. Екінші баласына барса, ол екінші баласы келініңіз деп басқа кісі айтады. Үшінші баласына барса, келіні шығады да, балаңыз сол байлықты алғаннан кейін кеткен де жоқ үйде дейді. Басқа әйел алып кетіп қалғанда жоқ, ол жоқ балаңыз, білмеймін қайда екен. Сон кейін енді ол арада көп уақыт өтпеген болу керек ауырып қалған уақытында. Сон кейін қыздарына барады. Үлкен қызына барса, мен күйеу балаңыз бар, қайнатам бар, қайнынем бар, мен сізді үйге кіргізе алмаймын дейді. Оны бір үйге кіріп оған адам қарау керек те оған. Сон кейін екінші қызына барса, ол да сөйтіп айтады. Үшінші қызына барса, үшінші қызын өзінің бір әпшелерінің сондай балдарына берген болады, туысқандарының балдарына берген болады. Сон кейін үшінші қызы үйіне алып кіріп, күйеу баласы екеуі атажан атажан деп жүгіріп жүріп қарайды. Сонда жаңағы кісі айтады, менің дейді ішімді ит тырнайды дейді, әр қашан менің балдарым атажан деп жүгіріп жүрген кезде қызым дейді. Сонда дейді, атажан деп жүгіріп жүрген кезінде менің ішім ит тырнайды дейді, мен байлығымды, мен дін қалай, дін дұрыс, дін әділ екен, егер мен сол байлығымнан үштен бірін осы қыздарыма бергенде любойының есігін бүйтіп теуіп кіретін ем ғой дейді. Сол үшін қыздар өте мейірімді болады. Әлбетте Алла субханалла біздің ұл перзенттерімізді мейірімді қылсын. Үш қызды иманды ибалып тәрбиелесе жәннат уажип болады. Сонда сұрады, екі қыз тәрбиелегенше деп екі қыз тәрбиелеген деді. Сахабалар айтады, біз бір қыз тәрбиелегенше бір қызды деп жауап беретін еді дейді. Біз ұялдық дейді. Бұл қыздардың мәселесі болса,
Әйелдердің мәселесі Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам хиярукум хиярукум линисайкум. Сіздердің жақсыларыңыз әйелдеріңізге жақсы мәміле қылушыларыңыз дейді. Әйелдеріңізге жақсы мәміле қылушыларыңыз. Бірақ әйелдерге мәміле жақсы қылушыларыңыз деген әйелді шектен шығарып жүр деген емес. Әйеліңіз шектен шығатын болса, бірінші өзіңізді бірден алмайды. Екінші сіздің ата-аналарыңызды, туысқандарыңызды бірден алмайды. Біздің қазақта бекерге айтқан емес, қатынды бастан баланы жастан деп. Оны тәрбие болу керек. Шегерден шықпау керек ешқашан. Жақсы мәмледе болу керек, бірақ шегерден шықпау керек. Және аналар болатын болса, аналардың дәрежесін сондай дәрежеге көтерді. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам бір сахаба келіп тұрып, менің ең көркем сұхбатыма ең лайық адам кім дегенде анаң деп. Әйелің деген жоқ ағайындар. Бізде көбіміз әйелімізге қыламыз да, анамызға ондай мәміле болмайды. Содан кейін кім дегенде анаң деді. Содан кейін кім дегенде анаң деді. Содан кейін кім дегенде әкең деді. Ғалымдар айтады, осы хадисті кейбір ғалымдар шарттаған кезінде, бұл жерде анаңдан әкенің дәрежесі төмен емес дейді. Екеуінің дәрежесі бір дейді. Бірақ дейді, ананың қызметі балаға оның жас кезінде болады дейді. Ол туылған кезінде түн ұйқысын төрт бөліп емізеді, оны нәжастан жуып тазартады, оны мәпелеп өсіреді. Ал бірақ өскен сайын оған қызмет қыла бастайды кім? Әкесі. Әкесі жұмыста, әкесі ақша береді, әкесі киіндіреді, әкесі оқытады, әкесінің жақсылығын көріп жатыр. Сол анасының жақсылығы кішкентай кезінде болып кетті. Дұрыс, бұл жерде ақылды перзенттер бар, ол екеуінде ешқашан оның қадірін қиматын түсірмейді. Бірақ бұл Құранда бір жерде жоқ, перзенттеріңе жақсылық жасаңдар деген. Не үшін десе, перзенттерге жақсылық жасауды Алла субханаһу ва тағала ата-ананың жүрегіне жазып қойған. Біздер мысалы балдарымызды қалаға келіп ойнатамыз, не бір киімдерді әпереміз, не бір тәтті тамақтарды береміз. Сондай жақсылықты ата-аналарымызға қыла аламыз ба? Е, оларға уже керек емес қой деп ойлаймыз. Бірақ атана, мен оқуда жүрген кезімде әкем рахматлық ақша беріп жібереді маған, оқуыма, басқама. Келіп жатқан кезімде осы аяғынан бір қалын жүн пайпақ алып келем деп жүн пайпақ алып келем. Сонда қуанып қалады, өзі берген ақша. Балам көңіл бөлді деп. Сол үшін бала деген нәрсе әкесіне, шешесіне келіп тұрып, анау шашлықты нанның арасына басып тұрып, мынаны бір жеп шай ішіп алыңыздар. Қалаға барасыздар, бір қалаға апарып демалдырып келейін деп қалаларға апарып. Алматыға апар, басқа жерге апар, бала шағамызды, әйелімізді апарамыз, неге ата-анамызды апармаймыз? Ана деген нәрсе осындай екен. Құран-ы Кәрімде Алла субханаһу ва тағала көп жерде ата-анаға жақсылық қоя берген. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Раббыңыз үкім қылды, не деп десе, тек қана өзіне ғана құлшылық қылыңдар. Өзіне ғана құлшылық қылудан кейін Алла субханаһу ва тағала бил-валидайни ихсана, ата-анаңызға жақсылық қылыңдар. وَإِمَّا يَبْلُغَنَّ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ. Егер де олардың бірі немесе екеуі сенің алдыңда бір кәрілік жасына жететін болса, ешқашан үф деп айтпаған дейді. Біздер сәләп бізді көкіремізді ұрған жақсы көреміз. Бірақ атамыз, әкеміз, шешеміз намаз оқымайтын болса, оны бір жік көреміз. Бірақ осы аят кәрімеде Алла субханаһу ва тағала ва бил валидайни ихсана деген кезінде ва бил валидайни муслимайни ихсана деген жоқ. Мұсылман ата-аналарға жақсылық қылыңдар деген жоқ. Бәлкім бүкіл ата-анаңа жақсылық қыл деді. Ол мұсылман бола ма, басқа дінде бола ма? Жоқ, дінсіз бола ма? Сахабалардың осы аяттарды естіген кезінде ата-аналарына жасаған қызметтерін көрген кезінде кеше ол сахабаны өзінің баласын білетін еді, оның мінез құлқы қандай еді. Бірақ исламды қабылдағаннан кейін оның мінез құлқы сондай жақсы жаққа қарап өзгерген көрген кезде қанша ата-ана исламды қабылдаған? Оларға уф деп айтпаңыз дейді. Уф деген сөздің негізі, уффин деген сөздің арабшадан тікелей мағынасы сенен тойдым деген. Бір табиын анасы шақырады балам деп, сөйтсе анашым деп даусын көтеріп жібереді. Анашым деп, естіпей қалды ма деп. Сонда мен осы даусымды анамның даусынан көтеріп жібердім. Анам ренжіп қалды ма? Анама мен ақ болып қалдым ба екен деп қорқып кетіп, ата-ананың ақысын қандай сыйлаған. Қорқып кетіп екі құлды азат етіп жібереді. Ла такулахума уфин ва ла танхарфума, оларды кеймегін. Сенің алдында бір жаман жұмыс істеп қалса, қартайған кезде бала сияқты болып қалады адамдар. Сол кезде оларға дауыс көтерме дейді, кейіме дейді. Ва қул лахума қаулан карима, оларға ең жақсы сөз сөйле дейді. Ва хфаз лахума джанаха дулли мин ар-рахмати.
ишпейликтен болган мейримдик канатын орго жайгын дейт. Вакур Раббир хамхума кама раббияна сагыра. Жана айткан: "Эй Раббим, мени жастайымдан тарбиялаган сыяктуу өзүң аларды мейриңе бөлө." Мен атананы асы калай. Аналар олардын аягынын астында жаннат деп Пайгамбар салсын. Бул жаннат деген онун аягынын астында жаннат жок. Бул жаннат дегени сен анаңды разы кылатын болсаң, аягынын астындагы нерсени алуу кандай жеңил болатын болсо, жаннатка кирүү солай жеңил деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям: "Акең жаннаттын бир эсиги каласаң ашпай, каласаң жабып койду." Жаннаттын эсиги саган ашып, эгер сен акеңе кызмет кылсаң деди. Жаннаттын эсиги саган жабык, сен акеңе ак болсаң деди. Сол себептен ислам дини адамзатты осыны бакытты өмүрсүнө кепилдинде, ахиретте жаннатка кирүүнө кепилди. Аллах субханаху ва тааля сиздер менен биздердин баршабызды осы динге хидаят кылган Аллах субханаху ва тааляга бүкүл мадактар болсун.